23 жастағы Айбөбі Дүйсенбекова Сарағаш ауданынан солтүстік Қазақстан облысының Шоқан Уәлиханов ауданы Алқатерек ауылына ұлы келіні мен екі немересін ертіп көшіп барады. Өз баспанасы жоқ, әрі баласының да тұрақты жұмысы болмағандықтан осы жаңалықты ести сала құптағанын айтады. Бізге бір жағы түрткі болғаны, кеше Қытайға жеріміз кетеді деген кезде үйде жасып ойландық, қатты ойландық. Сол кезде енді неге өзіміздің жеріміз өзіміз игермеске? Неге өзіміз барып сол жерде малымызды бағып көбейтпеске? Сондай ойларменен Қақыраш жақан келген кезде мен ештеме ойланбастан сразу келісімді бердім. Барамын дедім, балдарыма кеп айтып ем, балдарым да сразу келісім берді. Құда қаласа, балам ол жақта нормальный жұмысқа тұрады, келінім барып тәрбиеші болса, өзім повар болсам, біз ол жақта өмір сүріп кетеміз. Елбасының тапсырмасы аясында, яғни ішкі көші-қонды реттеу және қоныстандыру мәселесі бойынша солтүстік өңірлерінің 4 облысы мен өз өкілдері Мақтарал, Сарағаш сынды аудан тұрғындарымен кездесу жиындарын өткізгенде болатын. Сондай облыстық мәслихаттың депутаты Жаңабай Ағабековтің де демеушілігімен аудан тұрғындары бұған дейін арнайы автобуспен Петропавл қаласында 40 адам болып танысып қайтқан еді. Ал екінші толқынмен ауданнан 47 отбасы, 2 автобус және үлкен жүк көліктерімен солтүстік Қазақстан облысына аттанып отыр. Қоныс аударушыларға отағасына 106 мың, ал отбасы мүшелеріне 65 мың теңгеден бір реттік жәрдемақы төленбек. Сондай баспана мәселесі де арнайы министрлік тарапынан шешіледі деп күтілуде. Нұр Отан партиясы тарапынан біз енді солтүстіктегі өңірдегі филиалмен тікелей байланыс орнатылып, мемлекеттен берілетін жеңілдіктердің барлығын толық алуын біз қадағалап, соған атсалысатын боламыз. Мысалы, Сарағаш ауданында 26 ауыл округ болса, 154 елді мекенде 320 мыңға жуық халық бар. Бос жүрген азаматтарымыз да бар, оны жасыра алмаймыз. Себебі бізде бір жылда 10 мың сәби дүниеге келіп жатыр. Былтыр 9600 сәби бірінші сыныпқа барды. Биыл 10535 бала бірінші сыныпқа барады деп жоспарлап отырмыз. Осыған байланысты бізде мынау демографиялық өсім жоғары болғаннан кейін әрине жастардың арасында жұмыссыздық болып жатыр. Соған байланысты енді осы елбасының осы тапсырмасына сәйкес осы жұмыстармен біз қазір барынша халықтарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатқан жағдайымыз бар. Атақонысын тастап көшіп жатқандардың барлығын бірдей жұмыссыз деуге келмес. Десе де баспанам, бабым, баламның болашағы болар деген үмітті тұрғындардан аңғару қиын емес еді. Рабиға Бақытжанқызы, Нұрлан Бексаитов, Нар-Ньюс.